Долларға тәуелді елміз. Көк қағаздың қызуы көтеріліп түскеніне орай, теңгеміздің де көңіл күйі көтеріліп түсіп отырады. Баға бас бермей кетеді. Мәселен, Қазақстанда жыл басынан бері әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 9,9%-ға өсті. Доллар өссе, баға неге қымбаттайды? Тілшіміз тарқатсын. Тамақта қымбат қазір алыпты. Екі есе қымбат барлық тамақта. Өзіңіз де білесіз ғой, бірінші секерден бастап қымбатсыз ғой. Тамақ қой, главный тамақ. Сүттен бастап бәрі қымбат қой. Басқа тамақ сол біздерге тамақ қой енді. 3000 қаржыда 3000 киім алмаймыз. Киімге ақша жоқ, тек тамақ қой қазір енді. Өзіміз жай ғана бір барғанда бұрын бір 5000-мен барамын ғой. Керім толтырып пакетті алып шығасың ғой. Қазір 5000-ға дүңгілмейді ғой. Балдарға мысалы тәтті мәтті неткенің өзінде ішін айту керек. Бір йогурт мегурт бір соктары алма банандары апельсиндері бана мандариндер дым ала алмай шығасың. Материалдар вообще қымбат жатыр деп еліміз тыныш болсын бәрі түзеледі ғой деп ойлаймын. Иә, елімізде де әлемде де жылжайсыздау басталды. Соңғы оқиғалар ел жағдайына әсер етпей қоймады. Іргедегі соғыс, рубльдің, доллардың қымбаттауы тіршілік көздеріміздің де құнартуына себеп болды. Дегенмен қарапайым жұртты бұған себеп не? Неге доллар көтерілсе өзіміздің сүт, ұн, жұмыртқа қымбаттайды? Доллар бағасы түссе неге арзандау болмайды деген сауалдар мазалайды. Бұған экономист сарапшымыз былай дейді. Неге біздің теңгеміз мынау рубльге байландырып қойған? Енді бұл жерде де бірнеше факторлар бар. Біріншіден, біздің экономикамыз толықтай Ресейдің экономикасымен байланысты. Неге? Біздің алып отқан сауда айналымы Ресеймен былтыр 21 миллиард доллар болды. Я? Біздердің импортымыз Ресейден 40%. Ол не деген сөз? Ол біздің әр екінші товарымыз барлығы Ресейден. Және де 50% товарымызды біз Қазақстан Ресейден аламыз. Дегенмен бәсекелестікті қорғау және дамыту департаментінің Атырау облысы бойынша басшысының айтуынша, монополияға қарсы орган ірі өндірушілермен және көтерме саудамен ғана жұмыс істейтінін айтады. Әйтсе де департаментке дүкендердегі бағалардың өсуі, чектердегі баға айырмашылығы және салмағы аз тауарлар мәселелері бойынша ақпараттар жиі түседі екен. Департаментпен әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарлар бойынша бірінші сортын ұннан жасалатын нан, қант, рашки, тағы да басқалар таудалар жүргізуде. Әр аумақта 19 тізім бойынша әлеуметтік маңызы бар азық түлік бойынша бір тұтынушыға қажеттілігі нормасы бар. Ал Атырау облысы әкімдігінде 19 түрлі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағаларының өсуіне жол бермеу ұстап тұру бойынша апта сайын мониторинг жүргізілуде. Мамандардың айтуынша, өңірлеріміздегі тауарлар бағасының өсуінің басты себебі облысқа тасымалданатын азық-түлік тауарларының көпшілігі Ресейдің көршілес облыстарынан тасымалданатындығында. Ресейден тасымалданатын тауарлардың шектелуіне байланысты және доллар бағамының өсуі салдарынан логистика шығындарының 15-20%-ға өсуі себебінен тауар бағасы қымбаттап отыр. Енді республикамызда қазір уақытта баға көтеріліп жатқан рас. Оның ішінде енді өңірімізде де баға көтеріліп жатыр. Бұның негізгі себептері бұл маусымаралық жаңағы көкөністердің картоп, пияз, сәл сияқты дақылдардың маусымаралық жетіспеушілігіне байланысты. Көп тауар түрлері, яғни біз шетелдік, яғни Ресейден, Әзірбайжаннан, Ираннан, және басқа да жақын көрші елдерден келетін болған үшін, ол жерде енді сауда айналымында басқа жаңағы ақша айналымдары бар. Соған байланысты енді баға көтерілуі енді мүмкін. Шетелдік валютаның өсуі кәсіпкерлерге де оңай соғып отырған жоқ. Әлбетте бағаның өсуіне бұл түрткі болатыны рас. Мәселен, негізі Ресейден тауар сатып алатын қант цехы бас директоры Әсет Тұяқбаевтың айтуынша, бұл кез келген кәсіппен айналысып немесе шетелден тауар әкеліп сататындар үшін қиынға соғып отыр. Соның ішінде импортпен тікелей айналысатын кәсіпкерлерге әсер етуде. Сырттан келетін тауарды, доллармен немесе рубльмен немесе кез келген бір валютамен сатып алатын тауарды мүмкіндігінше оның төлемін бірден төлеп тастауға тырысу керек. Өйткені қарызға алатын сәттер болады. Мысалға келісім шарт бойынша 2 айдан кейін, 1 айдан кейін төлеуге сонда келісім береді. Ондай кезде кәсіпкерге үлкен бір қауіп төніп тұрады.
Сарапшылардың айтуынша, доллардың тенгеге шаққандағы бағасы қымбаттауда. Оған әртүрлі фактор әсер етіп отыр. Қазақстан экспорттаушы мемлекет. Ең алдымен бағаның өсуіне Қазақстанда шығарылатын өнімнің аз болуы себеп. Ал қымбатшылықтың алдын алу үшін елімізде өнім шығаратын кәсіпорындардың санын көбейту қажет. Тақырыпты толығырақ жексенбі күні сағат 19:35-те журналистік зерттеу бағдарламасынан көріңіз. Салтанат Мұратқызы, Артур Ботпанов, Атырау телеарнасы.